Саяси жаңалықтардан бастайық. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалында жаңа төраға. Бұрынғы аймақ басшысының қызметінің ауысуына байланысты партия мүшелері облыс әкімі Ерлан Қошановты бірауыздан сайлады. Сонымен қатар, облыстық партия филиалының 27-ші конференциясында өткен жылға атқарылған істер мен болашақ жоспарлар талқыланды. Нұр Отан партиясы филиалының конференциясына аймағымызда 125 депутат қатысты. Филиал басшыларының айтуынша, өткен жылы 4000 астам түрлі шаралар мен 40-тан астам профилактикалық жиындар ұйымдастырылды. Өкінішке қарай, 2016 жылы партияның 11 мүшесі жауапкершілікке тартылған. Биыл облыстық филиалға 1800 адам шағымданғанымен, алуан себептерге байланысты 25% ғана шешімін тапты. Енді елбасының тапсырмасына орай, алдағы уақытта да тиісті жұмыстар атқарылмақ. Рухани жаңғыру бойынша тек қана экономикамызда саяси жүйен ғана емес, адамның сана сезімін рухани жаңғырту керек. Әрине, өткен тарих болса, бүгінгі күні болашаққа бағдар жасағанда, біз ең бірінші ұлттық идеологиямызда қандай жаңарулар болады, біз оны осы мақала аумағында халықпен бірге өткіземіз. Облыстық партия филиалының 27-ші конференциясына Нұр Отан партиясының хатшысы Наталья Годунова да келді. Партия хатшысының ұсынысымен облыстық филиалдың төрағасы болып, бірауыздан аймақ басшысы Ерлан Қошанов сайланды. Енді елбасының тапсырмасына орай жоспарлар жасалып, тиісті жұмыстар орындалмақ. Партияның басты мақсаты өзге ұйымдарға жетекші болу және түрлі мекемелердің тиімді жұмыс атқаруына, әрі мемлекеттік қызметкерлердің кәсіби, рухани, білікті маман болуына ықпал жасау. Жаңа төраға жиын барысында өңірдің дамуына бар күш-жігерін жұмсап, еңбек етуге уәде берді. Бар күш-жігерімді жұмсауға, бар ақылымды, бар білімімді, бойдағы жігерімді соған жұмсауға мен дайынмын. Осы облысты экономикасын басқа да жағдайларын алға қарай дамыту үшін мен енді қысқаша айтқанда жұмыс істеуге келген азаматпын деп өзімді есептеймін. Сіздерге рахметімді айтамын бүгінгі осы облыстық партия комитетінің төрағасы қып сайылғандарыңыз үшін. Аймақ басшысының алдында экономикалық жобалармен қатар президенттің болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласына сәйкес қыруар жұмыстар тұр. Бүгінде әр салада мемлекеттік бағдарламалар талқыланып, партияның жұмыс тобы да тиісті шараларды қарастыруда. Ендігі осынау қауырт істерді облыс әкімі сала басшыларымен бірге атқармақ. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.